Биыл облыстық кардиологиялық орталықтың құрылғанына 10 жыл. Бүгінгі дейін шамамен 46 мыңға жуық науқас емделді. 2 жыл бұрын инсульт орталығы ашылса, өткен жылы Қазақстанда алғаш жасалынған пілдіні деп аталатын күрделі отасы сәтті өтті. Биыл қандай жаңашылықтар енгізілмек? Ақалаттылармен тілдесіп қайтқан тілші материалында. Он жыл уақыт аралығында кәсіби мамандармен толыққан дәрігерлер адам жанын құтқару үшін қызмет етіп келеді. Кардиоорталық жұмысын бастаған сәтте ақ халаттылар Ресей, Беларусь, Литва, Израиль мемлекеттерінің жетекші ауруханаларына барып кәсіби біліктілігін арттырған. Ал енді 2012 жылдан берін бастап, сол біздің дәрігерлер операцияларды өздері жасап, біртіндеп күрделі операция жасау деңгейіне де жетті бүгінгі міне. Осының арасында, арқасында 2013 жылдың 8 қаңтарында Қазақстан Республикасының аймақтарын кардиологиялық және кардиохирургиялық көмекті дамыту шеңберіне жұмыстар жүзеге асқан кезде біздің аймақта осы қызметтің негізгі тірегі қалыптасты деуге болады. Орталық алғашқы күннен диагностикамен ен жаңа тенденциялармен жұмыс істейді. Бүгінде бөлім мамандары заманауи технологиялар арқылы науқастарды емдейді. Мәселен, 16 жыл еңбек өтілі бар Ақерке Әкілжанова кардиоорталықтың ашылған күнінен еңбек етеді. Дәрігер жасанды сол қарынша емін жаңа аппарат арқылы пациенттерге ем-дом шараларын жүргізеді. 5-6 жыл, 4-5 жыл бізде үнемі бақылауда. Жүректің ишемиялық ауруының салдарынан, жүректің созылмалы жетіспеушілігінен, жүректің жиілік қасиеті төмендеп, кейін медикаментозды дәрілер көмек болмай, медицинаның соңғы жетістігі біздің жүрек алмастырудың алдында NOS-TIMS, мындай аппарат, искусственный левый желудочек деп аталады, искусственный помпа, жүрекке жаланып, осы жүректің моторы. Мұндай ауруға шалдыққан қазақстандықтардың саны 150-ден асады. Павлодар облысында 5 науқас бар. Ең жасы Екібастұз қаласының 12 жастағы тұрғыны. Осы жылдар аралығында Павлодар облыстық орталығының жұмысына 25-тен астам жаңа инновациялық технология енгізілген. Ең бірінші ота жасау бөліміне кірген кезде науқас болды. Жүрек қан тамырларының, мысал үшін, критикалық жабылуымен осы науқаста операциондарға кірген кезде жүрек тоқтады. Жүрек тоқтаған кезде бізде өзіміздің команда бар. Сол команда бойынша бүкіл отделен жиналып, барлық керекті адамдар осы науқасын жанына жиналып, сол науқасқа жедел түрде жасанды қан айналымға кірді и ол науқас тірі қалды. Мысалы үшін маған ол сол кезде сиқырлы әрекет сияқты көрінді. Бүгінде Думан Ержанұлы кардиоорталықтың жетекші мамандарының қатарында. Ауруханада күніне кем дегенде 4, ал аптасына 15-ке жуық ота жасайды. Бұл жоспарлы операциялар, бұдан бөлек жедел түрде түсетін науқастарда болады. Біз емдеп атқан дәрігерлерге, дәрігерлер мен медсестрадар түгеліне рахмет. Осы соғыс. Мен әуелі Құдай, екінші осы дәрігерлер ғой бізде аяғымызға тұрғызып атқан. Кардиологиялық орталықта 10 жыл ішінде шамамен 46 мыңға жуық науқас емделді. 20 мыңнан астамына ота жасалды. 7 мыңнан астам пациентке ашық жүрекке операция жасалса, 17 мың науқасқа интервенциялық зерттеулер жүргізілген. Айтулы датаға орай, биыл көктем мезгілінде халықаралық білікті мамандардың жиналуымен конференция, шеберлік сабақтары өткізіледі деп жоспарланып отыр. Ал 2023 жылдың басты мақсаты осыдан 2 жыл бұрын жабылған балалар кардиоорталығын қайта ашу. Мөлдір Сағидолла, Алексей Михайлович. Хедов, Ертіс, Ақпарат.